Оңтүстіктен солтүстікке облысымызда қоныстандыру жұмысы қарқынды. 500-ден астам адам оңтүстік өңірлерден көшіп келді. Олар баспанамен қамтылып, екі қолға бір күрек тапты. Мемлекеттік грант ұтып алып, жеке ісін ашып, несібесін мұлайтып жатқандар да жоқ емес. Ауданды әлеуметтік жұмыс орындарында және жастар практикасы арқылы бүгінде 210 азамат еңбек етуде. Бұдан бөлек оңтүстік Қазақстан облысынан 4 отбасы көшіп келген. Оларды да еңбекпен қамту тұрғысындағы тиісті жағдайлар жасалып жатыр. Қоныс аудару жобасы қазірдің өзінде көлемді көрсеткішке ие. Оған облыста орындалып жатқан оңтүстіктер мен жұмыс тапқан елді мекен азаматтары дәлел. Қоныстану бағдарламасына қатысушы Жансая Жиенбекке тәп-тәуір тұрмыс кешудің жолын тап осы мемлекеттік бағдарламамен тығыз байланыстырады. Қазіргі күні ол аудандық мектепте Медбике қызметін атқаруда. 2020 жылы қыркүйек айында Қостанай облысы Денисов ауданы Денисов ауылына қоныс аударып келдім. Осында мемлекеттік бағдарлама бойынша біз құжаттарды жинап, жаңа тұрғын үй мәселесі бойынша кезекке тұрдық және қазіргі таңда 2020 жылы қыркүйек қараша айында біз сол тұрғын үйді өз кезегіміз бойынша алдық және мемлекет тарапынан бөлінетін қаржыларды толықтай алдық. Қазіргі таңда Денисов ауданы ұнайды, өзімнің жұмысымды жақсы көремін. Басқа осы мені көріп отқан көрермендерге айтарым, осында Қостанай облысына келіңіздер, көріңіздер, сіздерге де осы мемлекеттік бағдарлама бойынша үй алуға кеңесімді беремін. Мұнда бәрі жақсы, мемлекет тарапынан бүкіл көшіп келген мигранттарға бүкіл жағдай жасалынған. Ауылдың тұрмысы қаладан еш кем емес. Қоныстандыру бағдарламасының берекесін көріп отырған Жансая Жиенбек осылай дейді. Жергілікті билік баспанамен қамтыды, жалақыны уақытында төлеп тұрады. Қостанай аймағында еңбек ресурстарын оңтайландыруды көздейтін өңірлік квотаға былтыр 400-ге жуық адам іліккен. Оның ішінде 500 қоныс аударушы, серпін әлеуметтік бағдарламасының 36 түлегі және шетелден оралған 350 қандасымыз бар. На сегодняшний день уже еще переселенцы. Көшіп келген отбасының әр мүшесіне 35 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір жолға көтерме ақы берілді. Өз мамандықтары бойынша жұмыс орналасуға көмек береміз. Сондай-ақ баспанамен қамтылады. Жыл басынан бері Денисов ауданына 4 отбасы қоныс аударды. Алдағы айда оңтүстіктен тағы бір отбасы көшіп келеді. Осы арқылы біз 2021 жылғы жоспарды толығымен орындаймыз. Айта кетелік, аталған бағдарлама халық саны көп, бірақ жұмысы жоқ елді мекендердің тұрғындарын солтүстікке көшіру арқылы іске асуда. Бауыржан Қасымхан, Мырзабек Жұманов, Қостанай телеарнасы.